Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін мен сендерге осы видеода 2024 жылы 5 сынып оқушыларына Алтын Сақа олимпиадасының мектепшілік кезеңінде келген есептерді талдап көрсететін боламын. Алдымен өзімнің каналым туралы бір ауыз айта кетейін. Менің каналыма кіріп, плейлист дегенді бассаңыздар, осындай Алтын Сақа деген плейлист бар. Осы жақта осы кезге дейінгі келген есептердің осындай талдау видеолары бар. Егер сен аудандық кезеңге немесе облыстық кезеңге, республикалық кезеңге өткен болсаң, онда осы видеоларды көріп дайындалуға кеңес беремін. Олай болса, бастайық иә біздер. Бірінші, өрнектің мәнін табыңыз деп тұр. Бұл бізде жай ғана 5 сыныптың есебі, даже бастауыш сыныптың есебі бұл бізде. Бірақ біздер тиімді жолмен табуымыз керек. Бізге қай жолмен тапқанымыз маңызды емес, главное жауабын дұрыс табуымыз керек. Енді 14 қосылған 9 көбейту 14 дейді, шақшаның ішін бірінші орындаймыз ғой. Сонда 14-ті шақшаның сыртына шығарайық бірінші амал дейінде. 14 шақшаның сыртына шығарсам, 1 14 кетті, 1 14 қалды. Арасы қосу болғандықтан қосу болады да. 9-ың 14 кетті, 9-ың өзі қалды. Сонда 14, жерде ештеңе жоқ болса, көбейту деген сөз, е? Көбейту 14-ке 9 қоссам, біздер 26, 3, 23. Енді сол 23-ті, бірақ мына жерде қараңдар. Мына жерде бөлу 14 деп тұр, е? Мына жерде осылай тұра берсін. Мынау бізде 14 көбейту 23 болып тұр. Біз ол санды 14-ке бөлетін болсақ, бәрібір сол 23-тің өзі шығады. Себебі біздер осы санның өзін 14-ке көбейтіп тұрмыз. 14-ке көбейтіп қайтадан 14-ке бөлетін болсақ, мына 23-тің өзі шығады. Сонда 56-ға 23-ті қосатын болсақ, 6-ға 3-ті қоссам 9, 5-ке 2-ні қоссам 7. Жауап бізде 79. Келесі есепте теңдеудің түбірін табыңыз деп тұр. Қандай санды 9-ға көбейтсек 360 болады. Яғни біздің мына санымыз, енді 9 4 36 ғой. Бізде 360, яғни мына бізде 40 болу керек. Сонда 7x қосылған 5 дегеніміз ол бізде 40 болу керек. Енді қайтадан ойланамыз. Қандай санға 5-ті қоссақ 40 болады. Яғни мынау бізде болу керек 35, е? Сонда 7x дегеніміз 35 болды. Енді мынау x-ті қайттан қандай сан деп айтамыз. 7-ні қандай санға көбейтсек 35 болады. Яғни x-міз біздің 5 болу керек. Жауап бізде А екен. Келесі, ұзындығы 10 дециметр, ені 4 сантиметр болатын тіктұртқыштың периметрі неше сантиметрге тең? Так, периметрі неше сантиметрге деп тұр. Бірақ бізде ұзындығы 10 дециметр деп тұр. 10 дециметр дегеніміз, бізде 1 дециметрде 10 сантиметр бар. Ал 10 дециметрдің өзінде әрқайсында 10 сантиметрден болса, сонда 100 сантиметр болады екен. Енді ұзындығы 10 болса, ұзындығы 100 болса, сантиметр, ені 4 сантиметр болса, периметрі тең 4 тал қабырғасын қосамыз. Қосылған 4 немесе 2 қабырғасын қосып, 2-ке көбейте саламыз. Сонда бізде 104-те көбейтсем 208 болады екен. Яғни 208 сантиметрге тең. Келесі 2020 мен 2024-тің арасында, яғни 2020-дан көп, 2024-тен аз, теңсіздігі дұрыс болатындай x-ің орнына қоюға болатын барлық натурал сандардың қосындысын тап. Яғни натурал сандар деп тұр. Натурал сан дегеніміз бізде оң бүтін сандар, е? Кәдімгі санауға қолданатын сандар. Сонда 2020-дан үлкен болып тұр. Яғни ол 2021, төртіншісі, 2022, 2023. 2024 жатпайды, себебі 2024-тен кіші болу керек. Сонда 1, 2, 3-ті қоссам 6 болады. 2, 2, 2-ні қоссам 6 болады. 0-дер 0 болады. Алар 6 болады. Жауабы 6066 болады екен. Келесі 5-ші есепте. Мен басқа түспен жазайын. Сендерге ыңғайлы болсын. 5-ші есепте. Ара қашықтығы 600 км болатын 2 қаладан, яғни мынау 2 қала. Мынау А қаласы болсын, мынау Б қаласы болсын, арасы 600 км. Сендер әр сөздеріңді осылай сызбамен көрсетулерің керек.
болатын екі қаладан бір мезетте бір бағытта. Или екеуі де мына жаққа қарай, или екеуі де мына жаққа қарай. Яғни бір бағыттары бірдей. Былай істейін, өзімізге ыңғайлы болсын, иә. Мына жақта яғни ары қарай жалғаса береді ғой. Мына жақтан да бір бағытта екі пойыз шықты. Біріншісінің жылдамдығы 80, мынаның жылдамдығы 80 болып тұр. Былай жазайын. Мынаның жылдамдығы 80 км/сағат болып тұр. Екіншісінің жылдамдығы 40 км/сағат болып тұр. Бірінші пойыз екіншісін неше сағаттан соң қуып жетеді. Енді бұл жақтан негізі пойыз емес, машина деген дұрыс еді. Біріншіден, жақта 80 км/сағат деген ол пойыздың жылдамдығы емес, біріншіден. Екіншіден, пойыздар бір-біріне ешқашан қуып жетпейді. Олар тоқтай алмайды ғой, болмайды ғой. Автокөлік болған дұрыс еді. Жарайды, енді айырмашылығы жоқ қой. Сонда мынау 80 қаттырақ, екі есе қаттырақ жүреді екен. Мынау ақырынырақ жүреді екен. Сонда бірінші пойыз мынау екіншісін неше сағаттан соң қуып жетеді. Мына жаққа, примерно мына жаққа жеткенде, мысалы қуып жетеді делік, бірақ қанша уақыт өткеннен кейін. Олай болса, былай істейміз. Теңдеуін құрайық. Міндетті түрде теңдеуін құруымыз керек. Екеуі де мысалға бірдей уақыт жүреді, екеуі де 4 сағат жүру мүмкін, 4 сағаттан кейін қуып жету мүмкін, екеуі де 5 сағат деген сияқты. Білмейміз, Т сағаттан кейін. Т сағаттан кейін. Т сағаттан кейін 40 км/сағат жылдамдықпен Т сағат бойы жүреді. Яғни Т-ны көбейтесің 40 км/сағат жылдамдыққа. Ал мынау 80 км/сағат жылдамдықпен, ол да Т уақыт жүреді. Қарамыз. Т көбейтілген 80-мен жүреді. Бірақ мынаның жолы 600 км/сағатқа артығырақ. Яғни мынау бізде X қой, мынау бізде бір X. Енді X деп алу міндет емес, бір жол жүреді. Соған тағы да 60 км-ді қосатын болсақ, былай. Онда ол мынаның жүрген жолы шығады. Мынау бізде жол. Яғни мынау жылдамдық, мынау уақыт. Уақытпен жылдамдықты көбейтсек бізде бір жол шығады. Сол жолға тағы да 600 км-ді қоссақ, мынаның жүрген жол шығады. Яғни мынаның жүрген жол шығады. Көбейту 80 болады. Мен астындағысын өшіріп тастайын. Мен енді былай ыңғайлы жасайын. 40-ты қосылған 600. Ол тең болады 80-ті. Мынау 600-ді тұра берсін. Мынау мен 40-тыны. Алдында плюс деген бар ғой, қошуан болып кетті. Мына жерде бізде плюс деген бар. Соны мынау теңдіктің ар жағына өткен кезде, мынау теңдіктің ар жағына өткен кезде минус 40-ты болып өтеді. Сонда бізде 600 тең болады. 80-тыдан 40-тан азайтсам бізде 40-ты қалады. Немесе былай жазайын. 40-ты ол тең 600. Яғни 40-ты қаншаға көбейтсең 600. Оны табу үшін, мен Т-ны табу үшін 600-ді 40-қа бөлем ғой. 600-ді бөлейін. Сендер бөлшек сызығын білесіңдер ме? Бөлшек сызығын білесіңдер ғой, Жарайды, былайнақ бөле салайын. Сендер де білмесеңдер де. 600-ді бөлейін 40-қа. 600-ді бөлсем 40-қа. Бір рет бар. Қалады бізде 20. Тағы бір нөл түсірсең, 200-дің ішінде 45 рет бар. Яғни жауап бізде 15 екен. Яғни 15 сағаттан кейін мына жерде қуып жетеді екен. Бізге не деп тұр? Неше сағаттан соң деп тұр? Яғни 15 сағаттан кейін қуып жетеді. Кез келген мәтінді осындай есептің сызбасын сызсаңдар, ары қарай теңдеулерін құруларын керек. Теңдеуін шешкеннен кейін сендер не таптыңдар? Соны мысалға бізде сұрап тұр ғой. Қанша сағаттан соң деп тұр? Сол үшін біздер сразу 15-ті белгіледік. Ал егер кейде сұрайды, қанша километрден кейін десе, онда сендер уже көбейтулерің керек еді уақытпенен жылдамдықты. Есептің жауабын, то есть сұрағын нақты қарауларың керек. Келесі есепте. Q тең 33, S тең 17 болғанда 41S қосылған 17 көбейту 9 қосылған 50 Q. Өрнегінің мәнін табыңыз. Ал көрейік, онда бізде 41S дегеніміз, яғни 41-ді көбейтемін S дегенім 17. Мына жерде уже 17 бар, Сонда мен былай істеймін. 41 көбейту 17 қосылған 17 көбейтілген 9.
қосылған 50 көбейту q дегеніміз 33. Қайттан ортақ еселік бар екен. Яғни мына жерде 17 көбейтіліп тұр, мына жерде 17 көбейтіліп тұр. 17-ні шашқан сыртына шығарсам, мына жерде 41 қосылған 9 бар. Қосылған, мынаны ұмыт кетпеуіміз керек. 50 көбейту 33-ті. Сонда 17 көбейтілген 41-ге 9 қоссақ 50. Қосылған 50 көбейтілген 33. Сендер қай тәсілмен шығарсыңдар да бәрібір. Енді екеуінде де 50 бар. Яғни 50-ді жақшаның сыртына шығаратын болсақ, 17 қосылған 33 болады. Ол тең. Енді 50 көбейтілген 17-ге 33 қоссам, 7-ге 3 қоссам, 10 бір ойда, 3-ке 1, 4 ойдағы мен 5. 50-ді 50-ге көбейтсем, 5-ді 5-ге көбейтсем 25, және артында 2 нөлі бар. Жауап бізде Д екен. Келесі қиял ғажайып әлеміндегі мектепте бірінші сабақ осындай 8:30-да басталады. Төртінші сабақ 11:34-те бітеді. Әр сабақ арасындағы қоңырау 4 минуттан болатын болса, сабақтың ұзақтығы неше минут? Яғни 8:30-да басталады, иә? Одан кейін бір сабақ болады. Ол сабақтың қанша минут болатыны белгісіз, біз оны табуымыз керек. Одан кейін 4 минут демалыс, одан кейін екінші сабақ басталады. Сосын тағы 4 минут демалыс, одан кейін тағы да бір сабақ басталады. Бізде төртінші сабақ осындай уақытта бітеді деп тұр, иә? Яғни тағы да 4 минут. Тағы да 4 минут бізде қоңырау болады да. Төртінші сабақ сонымен бітеді. Осында бізде мынау бірінші сабақ болып тұр, мынау екінші сабақ болып тұр, мынау үшінші сабақ болып тұр, мынау төртінші сабақ болып тұр. Сонда қараңдар. Сағат бізде қайда кетті? 11:34-те бітеді екен. 11:34-те бітеді екен. Мыналардың барлығы бізде минуттар. Сонда мынау менен мынаның арасында қанша минут бар екен есептеп алайық. Сонда мына минуттарға теңестіреміз. 8:30-дан 9:00-ге дейін бізде 30 минут бар. Ары қарай 9:00-ден 11:00-ге дейін алайық, иә? 2 сағат бар. 2 сағатын бізде 1 сағаттың өзі 60 минут, 2 сағаттың 120 минут. Одан кейін тағы 11:00-ден 11:34-ге дейін бізде 34 минут бар. Сонда барлығы қанша минут кетті? 4, 3, 2, 3, 6, 7, 8 және 1. Бізде барлығы 184 минут өтті. Яғни мен мынаны аламда, бұл жақтағы уақыттың барлығы 184 минутқа тең. Енді қосайын, 1 сабақ, 2 сабақ, 3 сабақ, 4 сабақ қой. Яғни 4х қосылған. Енді 1 тал 4 минут бар, 2 тал 4 минут бар, 3 тал 4 минут бар. 4 үшін бізде 12, ол тең болды 184-ке. Сонда қаншаға 12-ні қоссам 184. Оны табу үшін біздер 4х табу үшін мынау азайту болып өтеді. Яғни плюс х теңдіктің ар жағына өткенде минус х болып өтеді. То есть минус 12 болып өтеді. 184-тен азайтамыз 12-ні. 4-тен 2-ні азайтсам 2, 8-ден 1-ді азайтсам 7, 1, 172. Енді х табуымыз керек. Қаншаны 4-ті қаншаға көбейтсем 172. Яғни 172-ні 4-ке бөлетін болсам, 4-тен 16, 1 қалады 2. 12-ның ішінде 4 бізде 3 рет бар. Яғни х-тен 43. Яғни 43-тен екен. Әр сабақ 43 минуттан болады екен. Болса, сабақтың ұзақтығы неше минут? Яғни 43 минут екен. Енді мен келесі есепті шығару үшін мынаны өшірейін. Сендер паузаға қойып, дәптерлеріңе жазып алыңдар, немесе скриншот жасап алыңдар, иә? Келесі есепті шығарайын. Өрнектің мәнін есептеңіз деп тұр. Қайтадан есептеу керек бізде. Бірінші бөлу орындалады, одан кейін көбейту орындалады, одан кейін қалған амалдар орындалады.
Бірінші бөліп көрсетейін. Сендер өздеріңде бөле беріңдер. 49,749-ды бөлейік 7-ге. Бірден 49-дан берем 7, 49-дан берем 0. 7 түсетте бірден берем. 7 болады, қайттан 0, қайттан 4 түсет, сосын 9 түсет. 2-сан бірде түсіргендіктен 1 0 қоямда, 49-ның үстіне 7 рет бар. Мен арқта 4 түсірген екен 9-ды қайттан түсірдім, өзері 4 жетпейтін еді. Сол үшін 2-сан түсірген үшін 1 0 қойдым. Сонда 7107 болды. Сонда мынау 7107 қосылған 120 азайтылған мынаны орындайық енді. 12-ні 9-ға көбейтсем 9 2 18 бір ойда, 9 1 9 ойдағымен 10 108. Бірінші 120-дан 108 азайтып алайын. 120-дан 108 азайтсам 7107. Қайттан әдемілеп жазайын. 7107. 7107 азайтылған, қосылған. Қосасын, мынау мәні бізде 12. Сонда болады, мынау 12-ні бұлай қосылған, 7-ге 2-ні қоссам 9, мынау 1 болады, 7 болады. 7119. Жауабы екен. Келесі өсу ретімен орналасқан қатарды көрсетіңіз. Енді сендер граммды килограммға, сағатты минутқа, сантиметрді дециметрге айналдыра білулерің керек. Біріншісінде 15 килограмм деп тұр. Одан кейін 12.004 грамм, яғни 1 граммда, то есть 1000 грамм ол бізде 1 килограмм ғой. Яғни 12.000 грамм болса, ол 12 килограмм болады да. Өсу ретімен болу үшін бізде бірінші кішкентайы кетеді. Одан кейін соңында үлкені кетеді. Яғни мынау үлкен болғандықтан мынаны біздер өшіріп тастаймыз. Келесі 10.000 грамм, яғни 10 килограмм. Мынау 1000 килограмм. Мынау 10 килограмм, мынау 1000 килограмм. Яғни мынау үлкен болып тұр, мынау кіші болып тұр. Ары қарай 1 тонна, яғни 1000 килограмм. Енді бізде мынау үлкен болып кетті, мынау 1000 килограмм, то есть 1000 килограмм мен 1000 килограмм. Екеуі тең ғой, яғни бұл уже өсу ретімен емес. Келесі мынау метр, 400 дециметрде, километрді мен барлығын метрге айналдырайын. 3683 метр біріншісі, 400 дециметрде қанша метр бар? 1 0-ін алып тастаймыз. Сонда мынау 40 метр болып тұр. Енді 4 километрде 4000 метр бар. Сонда бізде өсу ретімен болу үшін 40 метр бірінші тұру керек еді, ол екінші тұр. Яғни мынау да бізде өсу ретімен тұрған жоқ. 1 сағат 72 минут дейді. 72 минутта бізде 1 сағат болды. 72 минутта 60 минутта 1 сағат болады. Сонда 1 сағат қалған 12 минут болып тұр. Енді 3000 секунд. 3000 секундты біздер бөлек 60-қа. 5 300 және 1 0 бар, яғни 50 минут болып тұр. Сонда мынау бізде 50 минут. 3000 секунд дегеніміз ол 50 минут екен. Ең кішкентай болып тұр. Ең кішкентай бірінші тұру керек еді. Мынаны сызып тастаймыз. Енді дұрыс жауап Е болады. Сонда да бір тексеріп көрейік. Метрге айналдырайын. 120, немесе барлығын сантиметрге айналдырайын. 120 сантиметр тұра берсін. 1200 дециметр, 10 сантиметр айналдырсам, керісінше тағы да 1 0 қосамыз. Сонда мынау сантиметр болады. Енді 13000 метр, ол сантиметр айналдыру үшін тағы да 2 0 қосамыз. Яғни мыналар уже көп болып тұр, мынау наған қарағанда аз болып тұр. Мынау наған қарағанда аз болып тұр. Яғни өсу ретімен орналасып тұр. Жауап бізде Е болады. Жазып алыңдар, немесе скриншот жасап алыңдар. Келесі, Мирас 8 жаста болғанда, Қайрат 12 жаста болды. Яғни мынау Мирас болсын, мынау Қайрат болсын.
Мирас 8 жаста болғанда Қайрат 12 жаста болды. Қайрат 15 жаста болғанда Самат 17 жаста болды. Самат деген тағы біреу бар екен. Ол бізде 17 жаста болды. Мирас неше жаста болғанда Самат 15 жаста болады. Яғни қараңдар, мынау бізге Саматтың 15 жастағысы керек. Яғни екеуін азайтамыз. Сонда мынау 15 болу үшін бұл 15 жаста болған кезде, мынау бізде қараңдар 12-ге 3-ті қосып тұр, яғни 3 жылдан кейін. Мынау сында Қайрат 15 жаста болғанда, мынау бізде 11 жаста болады. Енді біздер мынау Самат 17 жаста, Қайрат 15 жаста, Марат па, Мирас па 11 жаста, Енді бізге Саматтың 15 жастағысы керек. Яғни 2 жасты азайтып тастаймыз. Сонда мынадан да біздер 2 жасты азайтып тастасақ, болады бізде 9. Яғни Мирас 9 жаста болған кезде Самат 15 жаста болады екен. Ол бізде жауап А. Келесі, мынан санынан 7112 санынан нешені азайтқанда, оның тек жүздік разрядтағы цифры ғана өзгермейді. Яғни, мынау бірлік разряд, мынау ондық, мынау жүздік. Мынау бізде өзгермеу керек. Енді 7112-ден А вариантын азайтайық. Аны азайтсақ, мысалы, 1000-ды азайтсақ, мынау 2 қалды, 1 қалды, 1 қалды, 6 қалды. Мынау бізде өзгерген жоқ, бірақ мыналар да өзгерген жоқ. Бізге тек қана мынау ғана өзгермеу керек, қалғанның барлығы өзгеріп кету керек. Яғни А бізде дұрыс емес. Екіншісін 7190-нан, керісінше, 7112-ден 7112-ден азайтуымыз керек 1190-ды. Енді біздер қазір мынадан 1-ін бересің, одан кейін 2-ден 0-ды азайтсам 2 қалады. 1-ден 9 азайта алмаймын, 1-ін бересің 11, 11-ден 9 азайтсам тағы 2 қалады. 3-тен 0 қалды. 1-ін бересің 10, 10-нан 1-ді азайтсам 9, өзгеріп кетті уже. Мына жерде 6 қалды, 6-тан 1-ді азайтсам 5. Мынау өзгерді, 2 мен 2, яғни мынау да өзгеріп кетті. Мынау да өзгеріп кетті, демек ол саналмайды. 2024-ті азайтайық енді. 7112-ден азайтамыз 2024-ті. 2-ден 4 азайта алмайсың, 1-ін бересің 12, 12-ден 4 азайтсам 8. Мына жерде 0 қалды. 1-ін бересің 10 болады. 10-нан 2-ні азайтсам 8. Мына жерде 0 қалды, 0-ден 0-ді азайтсам 0 қалады. 7-ден 2-ні азайтсам 5 қалады. Бізде мынау өзгеріп кетті. Дұрыс. Мынау да өзгеріп кетті, мынау да өзгеріп кетті. Яғни бізде мынау дұрыс емес. Бізде тек жүздік өзгеріп керек. Енді даны көрейік. 7112-ден азайтып көрейік. 2101-ді. 2-ден 1-ді азайтсам 1 қалады. 1-ден 0-ді азайтсам 1 қалады. 0 қалады. 5 қалады. Мынау өзгерді. Мынау өзгерген жоқ. Мынау өзгеріп кетті. Яғни мынау да емес, енді мынаны тексеріп көрейік. 7112-ден азайтайық 2918-ді. 1-ін бересің 12, 12-ден 8 азайтсам 4. Мына жерде 0 қалды. 1-ін берем 10, 10-нан 1-ді азайтсам 9. Мына жерде 0 қалды. Тағы 1-ін берем 10, 10-нан 9 азайтсам 1 қалады. Мына жерде 7, 6 қалды. 6-тан 2-ні азайтсам 4 қалды. Мынау өзгерді, мынау өзгерді, мынау өзгерді, мынау өзгерді, мынау өзгермей қалды, Бізде мынау ғана өзгерген жоқ. Мынау өзгерді, мынау өзгерді, мынау өзгерді. Сонда бізде жауап Е екен. Мен енді бағана мына жақтан сөзден шатасып кеткен сияқтымын. Сөзге мән бермеңдер. Главный, бізде тек жүздік қана өзгерген жоқ. Қалғандарында менде дұрыс емес бәрібір. Бірақ мен кішкене айтқан кезде шатасып кетіп тұрмын. Жауап бізде Е болады екен. Келесі.
Мен мына келесі есепті жазу үшін алардың бәрін өшірейін, иә? Сендер скриншот жасап алыңдар. Егер керек болса. Олай болса, жаңа спорт зал 2 наурыз күні сәрсенбі күні алғаш рет ашылды. Егер ол апта сайын тек дүйсенбіден жұмаға дейін жұмыс істесе, онда оның 21-ші жұмыс күні қай күнге сәйкес келеді? Олай болса, мен сенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі күндерді қойып шығайын, 2 наурыз сәрсенбі деді. Яғни 2-сі, 3-і, 4-і, 5-і, 6-сы, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 немесе бізде наурыз. Олай болса, біздер енді санауымыз керек 21-ші жұмыс күні. Яғни ол дүйсенбі мен жұманың арасында ғана істейді. Яғни бізде 1-ші жұмыс күні, 2-ші, 3-ші, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21-ші жұмыс күні бізде 30-ші наурызға келеді екен. Келесі, төмендегі тізбекте 3-ші мүшеден бастап, әрбір келесі мүше алдыңғы 2 мүшенің көбейтіндісінің соңғы цифрына тең. 2-ні көбейтсем 21, соңғы цифры 1. Осы тізбектің 2024-ші мүшесін табыңыз. Бірінші біздер жалғастырып көрейік, қалай жалғасатынын білейік. Біздер мына 3-е алдыңғы 2-ні көбейтсем 3 болады, сол 3-ті жазылған. Мына 3-ті жазу үшін алдыңғы 2-ні көбейтсем 3 болады, сол 3-ті жазылған. Мына 9-ды жазу үшін алдыңғы 2-ні көбейтсем 3, 9, сол жазылған. Мына 7-ні жазу үшін 9 мен 3-ті қайттан көбейткен 27, соңғы цифры 7. Енді ары қарай мынаны жазу үшін біздер мына 2-ні көбейтсем 63, соңғы цифры 3. Қайттан 7 мен 3-ті көбейтсем 21, соңғы цифры 1. 3 пен 1-ді көбейтсем 3, 3 пен 1-ді көбейтсем 3, 3 пен 3-ті көбейтсем 9, 9 үшін 27, соңғы цифры 7. 9 пен 3-ті көбейтсем 63, соңғы цифры 3. Енді байқап тұрсаңдар, мына жерде қайталанып келе жатыр. Мына жерден бастап аяқталады да, қайттан 7 болып басталады. 1, 2, бүйтіп, мына жаққа 9-ға келген аяқталады да, қайттан 7 болып басталады. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 болып қайталанып келе береді. 2024-шіні табу керек. Ол үшін біздер 2024-ті бірінші 6-ға бөлейік. Яғни 2024-ке жақын 6-ға бөлінетін сан. 2024-ті 6-ға бөлетін болсам, 20-ның ішінде 6 бізде 3 рет бар, 18. 2 қалады азайтсам, 2 қайттан 2 түседі, қайттан 3 рет бар. Қайттан 18 болады. Азайтсам 4 болады, енді келесі 4 түседі. 44-тің ішінде 6 7 рет бар. 7, 6, 42. 2 қалды. Яғни, мен мына 337-ні қайттан 6-ға көбейтейін. Не үшін? Себебі 337 рет осындай бар. Қалғаны, немесе былай істесем, қалғаны 2 қалды қой, 337 рет осылай мына 9 болып аяқталады. Қалған 338-ге жетпей қалады да. Сонда қалған ар жағында 2 қалып қалады ғой. Сол 2 мынау болады. Мына жаққа дейін 337 рет бүйтіп айналып келе бергенде, сосын қайттан келесі санды бүйтіп 2-2 қалды ғой. 2-ін бастаған кезде 3-ке келеді де 2024 болып тұрып қалады. Келесі сан. Демек, соңғы саны бізде 3 екен. Келесі. Енді біздер жауабын жазуымыз керек. 400.510 сантиметр квадрат тең
x метр квадрат, y дециметр квадрат, z сантиметр квадрат болса, x, y, z қосындысының мәнін табыңыз деп тұр. Яғни сендер қазір метр квадратта қанша сантиметр квадрат бар, дециметр квадратта қанша сантиметр квадрат бар, соны тауып алуымыз керек. Мен сендерге айтайын. Мысалы, 1 метр квадрат, ол жақта қанша сантиметр бар квадрат екенін табу үшін мен былай жазам. 1 тұра береді. Метр квадрат дегеніміз метр көбейтілген метр ғой. Сонда 1 тұра береді де 1 метрде қанша сантиметр бар? 100 сантиметр бар. Келесі 1 метрде қанша сантиметр бар? Тағы да 100 сантиметр бар. 100 сантиметр бар. Сонда сандарды көбейтейік. 100-ге 100-ді көбейтсем 10 мың, яғни 4-0. Сантиметр көбейтсем сантиметр квадрат шығады. Яғни 1 метр квадратта 10 мың сантиметр квадрат бар. Енді 1 дециметр квадратта тұр осылай. 1 дециметр квадратта біздер дециметр көбейтілген дециметр деп екі рет жазамыз, себебі квадрат. 1 тұра береді. Дециметрдің ішінде сантиметр 10 сантиметр бар. Тағы 1 дециметр тұр, тағы да 10 сантиметр бар. Ол тең болады. 10-ға 10-ды көбейтсем 100. Сантиметр мен сантиметр көбейтсем сантиметр квадрат болады. Енді мен былай істеймін. Бізде 510 400.510 сантиметр квадрат. Енді мен мына жақта 4 нөлі бар, мен мына жақта 1 0 0 0 0. Демек мен мына жақта былай істеймін. 400 мың 40, яғни 40, мына жақта 4 нөлі бар ғой. Яғни біздер 40 метр квадрат болады. 40 метр квадрат деп алсам болады. Мынау қалғанын қазір дециметр квадратпен жазамын. Бізде 1 дециметр квадратта 100 сантиметр квадрат бар. Яғни мынау мен 500-ді қазір 5 дециметр квадрат деп жазамын. Ал қалған 10 бар, оны 10 сантиметр квадрат деп жаза салайын. Сонда мынау қазір сендерге жауабын тексертіп көрсетейін. 40 метр квадратта 4 нөл бар, 1, 2, 3, 4. Қосылған 5 дециметр квадратта 2 нөл бар. Қосылған 10. Қосатын болсақ, мына жаққа 500 деп 10-ды қосатын болсақ, жаңағы 400, 510, яғни 40.510 шығып тұр. Енді бізден сұрап тұрыз. Демек, x дегеніміз бізде 40 болып тұр. Y дегеніміз бізде 5 болып тұр. Z дегеніміз 10 болып тұр. Қосындысының мәні үшеуін қосатын болсақ 55. Жауап бізде 55 екен. Келесі, төмендегі теңдеудің түбірін табыңыз. X тең қаншаға? 21 қосылған 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29-ға дейін қосып, X-ті қосасыз, сосын оған сол кезде 50-ді 6-ға көбейтсем бізде 300 деген сан шығу керек. Енді сендер мынаның барлығын бүйтіп қосып отырсыңдар болады, немесе Гаусс әдісін қолдансыңдар болады. Гаусс әдісі дегеніміз, мен қазір былайын сендерге бөліп алайын. Міне мен паузаға қойып бөліп алдым. Енді қараңдар. Гаусс әдісі дегеніміз біріншісімен менде жылжып кетіп жатыр. Біріншісімен соңғысын қосамыз. Екіншісімен алдыңғысын қосамыз. Үшіншісімен тағы алдыңғысын қосамыз. Оның алдыңғысын. Мыналарды қосамыз. Сосын мынау қалады бізде. Жалғыз өзі. Енді 21-ге 29-ды қоссам қанша? 9-ға 1 10 бір ойда. 2 2 4 ойдағы мен 5. Екеуін қоссам 50 екен. 22-ге 28-ді қоссам да тұр осылай. 10 бір ойда, 4 ойдағы мен 50. Бұл 50 болады. Яғни бірінші 40 50,
мына 27 мен 23-ті қоссаң да 50, 24 пен 26-ны қоссаң да 50. Сонда 50-ді біздер 4 рет қоссам 200 болады, және соңғысында 1,25 жалғыз өзі қалып қойды. Гаусс әдісі дегеніміз ол біріншісі мен соңғысын қосып, солай соңында біреуі қалу керек, немесе баша қалмау керек. Солай қосып есептеген бізге ыңғайлы ғой. Ол бізде Гаусс шығарған сол ыңғайлы қылып шығаруда. Қосылған x ол тең 50-ді 6-ға өтсем бізде 300 бағана айтқан. Енді 225 қой. 225-ке x қоссаң 300 болып тұр. Яғни 225-ке қаншаны қоссаң 300? Сонда x-іміз бізде 75 екен. Жауап бізде 75. Мына жерге жазамын. Мен мыналарды қайттан өшіріп тастайын. Сендер жазып алыңдар. Гаусс әдісін ұмытпаңдар. Егер де сендер мына жақта бүйтіп әрқайсысын бүйтіп қосып отырсыңдар, уақыт кетеді. Сендерге 1 сағат қана беріледі ғой. Ал егер сендер әр есепті солай қосып отыратын болсаңдар, мына жақта әлі бағанада қаншама есептер болды, соны қосып отыратын болсаңдар, сендер 1 сағатта үлгермейсіңдер. Сендер осы Гаусс әдісін біле ме екен, білмей ме екен деген мағынада осылай беріп қойыпты. Келесі электрондық сағатта 10:49 көрсетілді, яғни сағат 10:49 минут 10 секунд. Кем дегенде неше минуттан кейін сағат тақтасындағы 6 цифрдың 6 цифр бар, солардың 5-еуі бірдей болады. Олай болса былай істейік. Біз қазір мына 50 болады, ақпен жазайын мына жаққа. Бірнеше секундтан кейін 50 болады. Бізде кем дегенде 5-еуі бірдей болу керек қой. Мынаны 5 деп 55 минут келесі 55 минутқа бару үшін мұны бізде 5 болу керек. 5-еу болды, 4-еу болды, тағы бір 5 болу керек. Бізде алысқа кетіп қалды. Бізге ең кем дегенде деп тұр. Яғни мен мынаны, бізде қазір сағат 10 ғой. Келесіде сағат кішкенен кейін 11 болады. Яғни 11 болады. Бізде кем дегенде 5 неше секундтан кейін 5-еуі бірде болады деп тұр. Енді қалған налардың тағы да 3-еуі бір болу керек. Бұлай жасайын. 1-1 10 десе болады. 1-1 тұра береді. 10 1-1 десе болады. 1-1 0-1 1-1 десе болады, немесе 1-1 мынау 1-1 болсын, мынау 10 емес, мынау керісінше 0-1 болсын. 5 тал бізде бірлер бар. Осылардың қайсысы бізге жақын? 11-ден 10 кетті, 10-нан 11 кетті. 1-ден 11 кетті, 11-ден 1 кетті. Енді қараңдар, ең жақыны бізде 1-ден 11 кеткен, демек бізде мынау екен. Енді қараңдар, басында бізде 10:49 еді. Қанша секундтан кейін 11:01 болады. Бізден қазір 50 секундтан кейін 50:00 болады. 50:00 болады. Бұдан кейін тағы да 10 минут керек. Сол кезде мынау уже болады бізде 11:00 болады. Енді тағы бізге 1 минут керек. Тағы да 1 минут керек. Сосын 11 секунд керек. Ал енді біздер неше секундтан кейін деп тұр. Яғни біздер барлығын қазір секундқа айналдырайық. Сонда 50 секунд қосылған 10 минутта, әр минутта 60 секунд болса, 600 секунд бар. 1 минутта тағы да 60 секунд бар, және 11 секунд. Қосайық енді. 660-қа қосайын, мұна екеуін қостым, 61-ді. 61-ді қосайын, 1, 6-6, 12 бір ойда, 6 түсет, ойдағымен 7. Яғни 721 секундтан кейін 11:01 болады, 5 тал цифр бірде болады. Келесі, 4-ші сәтті жазу үшін мен мынаны қайттан өшіріп тастайын. Скриншот жасап алыңдар.
Келесі 2, 7, 4, 2, 3, 4, 7 цифрлары арқылы цифрлары қайталанбайтын неше 3 таңбалы сан құрастыруға болады. Бірінші 3 таңбалы сан, яғни бізде мынандай 3 орын болу керек, иә? 1, 2, 3. Осы цифрларды қолданып қана жасаймыз, және қайталанбау керек. Бірінші 2-ні алайық, иә? 2-ден кейін біздер не? 2-ні алайық, сосын 3 пен 4-ті алсақ болады. 2-ні алғаннан кейін 4 пен 3-ті алсақ болады. 2-ні алғаннан кейін 3 пен 7-ні алсақ болады уже, немесе 7 мен 3-ті алсақ болады. Одан кейін 2-ні алғаннан кейін 4 пен 7-ні алсақ болады, сосын 7 мен 4-ті алсақ болады, иә? Болды, иә? Одан кейін 2-ні алып болдық. Одан кейін 3-ті аламыз, одан кейін 4-ті аламыз, одан кейін 7-ні аламыз. Сонда қараңдар, 4-ті алып, біздер бірінші 2-ні алдық, одан кейін 3-ті аламыз, 4-ті аламыз, 7-ні аламыз. Әр қайсынан осылай 2 тал қасына жалғай аламыз, 3 таңбалы сан болу үшін. Бізде мына жақта қазір 6 тал болды ғой. Мына жақтан 6 тал құрастыра аламыз. Мына жақтан да тура солай 6 тал құрастыра аламыз. Тура мынау сияқты қылып. Мына жақтан да 6 тал құрастыра аламыз. Мына жерден де 6 тал құрастыра аламыз. Сендер бұны құрастырып отырсаңыздар, 1 сағат уақыт өтіп кетеді. Сендер мына заңдылықты бөлулерің керек. Сонда барлығы біздер 24 тал сан құрастыра аламыз. Мынау бағанағы бізде. Мына есеп, бағанағы есеп, өшіріп тастайын. Келесі енді соңғы 3 есеп. Мұғалім сыныпқа бірнеше парақ алып келді. Мұғалім алып келген парақтарын әр оқушыға үлестіріп берді. Егер 3 парақтан берсе, әр оқушыға 26 парақ артық қалады. Ал егер 8 парақтан берсе, 6 парақ артық болады. Мұғалімде қанша парақ бар? Мынау парақ бізде білмейміз. Аталы, иә? Оқушы. Б тал оқушы бар делік. Енді әр оқушыға, әр тал Б-ға 3-3-тен беретін болса, яғни Б үшін болады, 26 парақ тағы да артық қалады. Плюс 26 артық қалады. Ол тең болады біздің жаңағы парағымыздың саны А. Немесе әр оқушыға 8-8-ден берсе, тағы да 6 парақ артық қалады. Тағы да артық қалды 6. Сонда жаңа 8-8-ден берді, тағы да 6-ын қосқанда өзіндегі артық қалғанмен, тағы да парақтардың саны А шығады. Енді екеуін теңестірсек, мынау да А, мынау да А. Яғни мынау 3Б қосылған 26. Ол А-ға тең, немесе ол А мынаған тең. 8Б қосылған 6. Сонда енді мынау, мен бұларды мына алдына плюс деген сан бар ғой, 3Б-ны мына жаққа жіберем. Сонда 8Б-дан азайтам, мына плюс Б еді, мына минус 3Б болды. Ал мына жақта 26 бар, мына плюс 26-ны мына жаққа жіберем, минус 26 қылып. 26 бар, мына плюс 6-ны мына жаққа жіберем, минус 6 қылып. Мына тең тұра береді. Сонда 8Б-дан 3Б-ны азайтсам бізде 5 тал Б қалды. Ол тең 26-дан 6-ны азайтсам 20 қалды. 5-ті қаншаға көбейтсем 20 болады. Яғни бұмыз біздің 4 екен. Бұл деген бізде оқушы. Яғни 4 тал оқушы бар екен. Бізде не сұрап тұр? Мұғалімде қанша парақ бар? Яғни мына 4-ті мына жаққа немесе мына жаққа қоям. Бұның орнына, иә? Сонда 4 көбейту 8 қосылған 6. Ол теңіз мынаның орнына қойдым А-ны табу үшін. 4-ке 8 көбейтсем 32, 32-ке 6-ны қоссам 32-ке 6-ны қоссам 38. Яғни 38, мына жерде 38 шығады. 38 парақ бар екен. Келесі, цифрлардың көбейтіндісі 16-ға тең болатын ең кіші 3 таңбалы сан нешеге тең? Яғни қандай сан? Цифрлардың көбейтіндісі 16 болады делік. Біздер мына 16-ны 3 санның көбейтіндісі ретінде жаза алмаймыз, иә? Біз кем дегенде 2 мен 8-дің көбейтіндісі ретінде, немесе 4 пен 4-дің көбейтіндісі ретінде ғана жаза аламыз. Ал бізге керек 3 сан. Яғни біздер мына ережені қолданамыз. 1-ді қоятын болсақ,
1-ді 2 өйтсем 2, 2 8 16. Яғни 3-тен болсан шығады. Яғни біздер 128 де аламыз, немесе 182 де аламыз. Немесе мысалы 1 4 4 де аламыз, 4 1 4 деген сияқты алып, ары қарай кете аламыз, яғни 2 8 1 деген сандарды қолдана аламыз. Немесе 1 4 4 деген сандарды қолдана аламыз. Бізде қанша тал сан қолданатынымыз, то есть қанша тал бізде шығатыны маңызды емес, бізге керегі тек ең кішісі ғана. Ең кіші болу үшін қараңдар. Біздер 1 4 4 деп алсақ болады, ең кіші болу үшін ең кішкентай сан бірінші тұру керек қой. 1 тұру керек. Мен 2 мен 8 алсам 128 болады. Ал егер 8 бен 2 алсам 182 болады, ол үлкен болып кетеді. Немесе 144 алсам, ол да 128 үлкен болып кетеді. Яғни ең кіші сан бізде 128 екен. Келесі соңғы есеп. Төмендегі сандар тізбегі берілген. Осы тізбектің артық мүшесін табыңыз. Қайсы артық? Қарап отырасыңдар да, мына жерде 9 артық. Неге? Себебі 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 деген ол бізде жай сандар. Сендер жай сандарды уже білулерің керек. Өзіне және бірге ғана бөлінетін сандар, ол жай сандар. Алардың барлығы жай сандар болып тұрды. 9 ғана құрама сан болып тұр. Яғни жауап бізде 9. Видео ұнаса, лайк басып кетейік және каналға тіркеліп кетейік. Егер де мен түсіндіргенім сендерге ұнаса, онда жаңағы плейлисттерге кіріп, мына жақтан басқа да нұсқаларды қарасыңдар болады. Менде бұл жақта 5-ші сыныптың тақырыптарына арналған осындай плейлисті бар. Егер де сендер сабақта тақырып түсінбей қалсаңдар, осы менің YouTube каналына кіріп, менің сол түсіндіргенімді қарап алсаңдар болады. Назарларыңызға рахмет.